Сыр елінің арда азаматы, мемлекет және қоғам қайраткері Тәке Есетұлының туғанына биыл 100 жыл. Атаулы датаға орай қаладағы Тәке Есетов атындағы нөмірі 264-ші мектепте жиын болды. Шарада аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына айрықша еңбек сіңірген біртуар тұлғаның өмір жолынан сыр шертіліп, естелік әңгімелер айтылды. Тағылымы мол танымдық кешке кезінде Тәке Есетовпен қызметтес болып тәлім алған ел ағалары қатысты. Жиында қоғам қайраткерінің ұлт мүддесі, елдің даму жолында атқарған игі істері туралы өскелең ұрпаққа мол мағлұмат берілді. Тәке Есетов еңбек жолын қарапайым мұғалімдіктен бастап, облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы қызметін дейін көтерілген қайраткер тұлға. Ол қарабастың қамын емес, халықтың қамын ойлады. Ең бірінші болып теңіз мәселесін көтеріп, үкіметке экологиялық апат туралы қозғау салды. Тәке Есетов облысты басқарған тұста өңірде құрылыс жұмыстары қарқын алды. Атап айтсақ, драма театр, музей, әуежай секілді әлеуметтік нысандар бой көтеріп, өндіріс орындарының жұмысы жандана түсті. Кездесу барысында Тәке Есетұлының іскерлігінен бөлек адамгершілік қасиеттері, ініге деген ізеттілігі, қарындасқа деген қамқорлығы туралы айтылды. Іскер адам тұрған сосын өте сабырлы, әр нәрсені байыппен дедім, бірден шешім қабылдамайды. Вот сен жассың ба, үлкенсің ба, сенің атқан әңгімеңнің бәрін таразыға салып өлшейтінді. Аралдың жағдайына сол кезде көп көңіл бөлгізді. Аралдың сол кезде осында қиын жағдай деген сол кезде мәселені қозғады. Қалалық орталықтандырған кітапханалар жүйесі осы сыр елінің ардақты ұлы атты танымдық әңгімемізді ұйымдастырып отырмыз. Мақсатымыз осы сол кісімен бірге қызметтес болған алдыңғы буын ағаларының әңгімесі арқылы жас ұрпақтың бойына осындай тұлғаларымыздың бойындағы жақсы қасиеттерін сіңіру.